Сәлем, достар! Сәлем, жастар! Базарларыңызда жастар бағдарламасы. Оның жүргізушілері Нұрсұлтан. Және Дәлел. Біздің бағдарлама жаңа жыл әрі жалынды. Білімді де, дарынды жастарға арналған. Дәлел, сен андағы жерге тұра аласың ба? Сен суретіңді салайын, естелік болады өзіңе, кейін айтып жүресің. Нұрсұлтан салып береді деп. Жарайды, сала алатын болсаң, онда мен тұрайын. Қалай тұрайын, бұлай тұрайын ба, жоқ, бұлай тұрайын. Жоқ, осылай, осылай. Осылай тұр, қозғалма. Бәрекелді. Мінекей. Нұрсұлтан, не салып тастағансың? Бәсе қай бір суретші десем? Жарайды енді дәлел, ренжемеш. Сурет салмасам да есесіне жақсы суретшіні білем. Бағымды сынап көрейін дегенім ғой. Енді бағыңды сынауды менен бастайсың ба? Жарайды, бәрін қоя салшы. Ал сол жас суретшінің аты кім екен, соны айтшы маған. Ол суретшінің аты Руслан Қасымжанұлы. Сурет өнері ғажайып әлем. Сол әлемнен өзіндік орын тапқан Руслан қылқалам мен сан түрлі бояуды бала кезінен ақ жанына серік етті. Өнерге деген құштарлығы оны суретші атандырды. Ал бүгінде Руслан осы бейнелеу өнерін жас жеткіншектерге үйретуде. Алматы қалалық оқушылар сарайының ғасыр өнері үйірмесінің жетекшісі болып жұмыс атқарамын. Негізгі мамандығым суретші. Руслан қазіргі таңда Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің бейнелеу өнері және сызу мамандығының екінші курс магистранты. Жас суретшіні өзгеден ерекшелейтін қасиет қоғамның бейнесін, тыныс тіршілігін, табиғат ғажайыптарын сурет арқылы жеткізе білуінде. Сурет салу барысында Қазақтың дархан жерінің кеңістігін, кеңдігін, туған жердің табиғаты көпшілігінде бейнеленеді. Тек қана табиғат саласында емес, тарихи жанрларда, натюрморттық жанрларда, портреттік жанрларда көбінесе осы анатомиялық құрылысынан алғанда анималистік жанрларда көбінесе жұмыстар жасалып отырады. Суретші туындысында бірнеше жанрдың композициясы үйлесім тапқан. Кенепке түсірген майлы бойлаулары арқылы оның айтқысы келген ойын бірден ұғу қиын, ұзағырақ үңілуге тура келеді. Үңілген сайын суреттің астарлы мағынасын түсінгендей боласың. Қиялына еріп берген өнерпаз табиғаттың тылсым күшін бейнеге айналдырған. Мен өзім, яғни осы мастикин деп айтады, осы қалақша мен ағырына бояу түрлерін көпшілігінде қалың қылып жағу мағынасында фактуралық түрде жұмыс жасаймын. Әрбір суретші өзінің деңгейінде өзінің жұмыстарын көрсетеді. Енді бірақ оған сырт көз сыншылық ететіні хақ. Руслан сурет салып қана қоймай, қазақтың ұмыт бола бастаған ұлттық қолөнерін де жаңғыртпақ. Оның айтуынша бұл эстетикалық тәрбиенің негізі. Сол себепті ол шәкірттеріне сурет салумен бірге қолданбалы өнерге де баулиды. Біз әлі жас буын өскен ұрпақ ретінде айтар болсақ, осы болашақта Қазақстан бейнелеу өнерін қастейіп атамыздың жеткен жетістігінен де одан да әрі қазақ дейтін ұлы халықтың ұлттық менталитетін өсіп жетілуіне біз себепкерміз деп ойлаймын. Жас дарын иесі көптеген түрлі байқауларға қатысып бақ сынаған, шетелге барып тәжірибеде жинақтады. Алайда шеберлікті шыңдау жүйелі әрі үздіксіз жүргенде ғана соны сипатқа ие болады. Демек Русланның бағындырар белесі әлі алда. Нұреке, кішкентай бала болып кеткенсің бе? Сен ақ кешке дейін ойын ойнай береді екенсің өзің? Үйінен істеймін. Жұмыс бітті. Уақытты босқа өткізгенше жұмыс жасап ақша тапсаңшы. Ойнап біткеннен соң әрине ақша табам. Сен түсінбедің, дәл қазір осы жерде интернеттен. Интернеттен? Қалай? Нұрсұлтан, сен ештеңке білмейді екенсің. Елімізде интернет кәсіпкерлікпен айналысатын жастарымыз жетерлік. Жас келсе іске. Бүгінде жастардың басым көпшілігі ғаламторды өзіне серік, ал жұмыста көмекші еткелі біраз болды. Қазақ жастарының ішінде ғаламтордағы кәсіпкерлікті қолға алған азаматтар да бар. Соның бірі
Купи купон жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ақыл Мұратов. Ақыл қаржы мамандығында оқып жүрген кезінде Орта Азия мен Ресей қор биржасына сараптамалық талдау жазып, брокерлік компания қызметкерлерін таң қалдырыпты. Осылайша оның кәсіпкерлік жолы сол компанияға жұмысқа тұрудан басталған. Бастапқыда біз қаржы инвестициялық жұмыстармен алысатымыз, өйткені біздің брокерлік компаниямыз бар еді. Біз көбіне акция саудасымен, тұмыда биржаларында сатып алумен айналысқыз келетіндерге көмек беретінбіз. 2010 жылы біз американдық Groupon жобасының жетістігі туралы естідік. Содан біз неге ғаламтордағы кәсіпкерлікпен айналыспасқа деген ой келді. Сол жылдың көктемінде біз 5 жігіт болып, Мәскеу барып, тұмыдада алғашқы болып жобаны ашуды қолға алдық. Біз сайтты құрумен, маркетингпен, бағыттармен жұмыс істеп, сәуір айында алғашқы акцияны өткіздік. Нақты ақпарат тиісті уақытта әрдейім жетістікке жеткізеді. Ақылдың айтуынша, дәл сол ақпараттың арқасында купи-купон жобасы ашылған. Себебі Орталық Азия мен Балтық жағалау елдерінде ұсыныстың жоқ болуынан, сондағы нарық туралы ақпараттың тапшылығынан сұраныс төмен болған екен. Сол себепті жобаның басты міндеті тұтынушыға тауар мен қызмет көрсетудің барлық түрінен ұсыныс жасау. Бізде қалыптасқан баға саясаты бар. Біз кез келген заттың нарықтағы бағасын білеміз. Сол себепті жарнамалайтын тауарға қанша пайыз жеңілдік беру керек екендігін бекітеміз. Купонның бағасы жеңілдікті толық алуға болатындай бағада сатылады. Яғни 3000 теңге болатын тауарға 30% жеңілдік болса, купон бағасы 200 теңге аспауы тиіс. Тіпті біз компанияларға жеңілдік таза шығу үшін артығырақ жеңілдік берілуін талап етеміз. Жарнамада 50% деп көрсеткенмен олар 55% береді. Демек 5% купонның бағасы жаман. Бүгінде бұл интернет жоба 6 елдің 80 қаласын қамтып отыр. Жобаның басты мақсаты екі жақты тиімділік. Біріншісі артық шығынсыз кіші кәсіпкерлікке жарнамалық көмек көрсету. Ал екіншісі тұтынушыға өз құнынан әлдеқайда төмен бағамен тауар алуға мүмкіндік беру. Біз шағын және орта бизнестің маркетинг жұмысын оңтайландырып, шығынсыз тиімді жарнамалыға көмектесеміз. Себебі шағын наубайхана сұлулық салоны айналымнан жарнамаға арнап қаржы шығара алмайды. Ал біз жеңілдіктерді жариялау арқылы тұтынушылардың санын көбейтуге көмектесеміз. Асыл тастан, ақыл жастан шығады дегенде бүгінде бұл серіктестік Forbes журналының жазуынша тұмыдыдағы 20 ірі интернет жобаның бірі. Компанияда барлығы 20-дан астам адам жұмыс істейді. Қызметкерлердің дені жастар. Десе де кәсіпорын жарнамалы жеңілдік қызметінде қалуды ойлап отырған жоқ. Олардың алға қойған мақсат айқын. Өзге саладағы секілді бізде де қазынетте өзгеріс болады. Сондықтан біз классикалық жеңілдік сервисінде қалып қоймай, заман талабына сай дамуға тырысамыз. Дәлел, сен осы бір айда қанша ақша жұмсайсың? Киімге 40 мың, тамаққа 30 мың, пәтерге 30 мың, және де жолға бірлікке 20 мың. Тоқташ. Жалпы 120 мың. Асықпай айтшы, пәтерге қанша дедің? Ты, Нұрсұлтан, пәтерге 30 мың. Сен калькуляторымен отырып есепте алмай отырсың ғой. Ты енді тез айтып отырсың ғой. Және де туған күнге киноға барам, оған 20 мың. Ты, Дәлел, шатастырдың ғой мені. Ты, Нұрсұлтан, сен мына калькуляторымен отырып есепте алмай отырсың. Ал Ерняз Ерғабыл болса, бұны баяғыда шешіп тастар еді. Математика ғылымдар патшасы. Пифагор, Евклид, Ньютон, Эйлер сияқты ғұламалар негізін қалаған бұл ғылым күні бүгінге дейін өз өзектілігін жоғалтқан емес. Себебі, қанша есепті калькулятор және компьютер атты техникамен шығарсақты, сол механизмдерді ойлап табу үшін дәл осы математика керек. Яғни, 21-ші ғасырдың жаңа технологиялар ғасыры деп аталуында математиканың үлесі зор. Алайда, бұл ғылымды меңгеру әркімнің қолынан келе бермейді. Оны білу үшін еңбекқорлық, логика және математикаға деген үлкен сүйіспеншілік қажет. Ернияз Нұрғабыл Талдықорған қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші сынып оқушысы. Білімге құштар, дарынды балалардың бірі. Әсіресе алгебра мен геометрияны шемішкеше шағады. Қазақстан Республикасының математикадан олимпиадалық резервінің мүшесі. 2011 жылы Аргентинада өткен 53-ші халықаралық математикалық олимпиаданың күміс жүлдегері. 11-ші Батыс Қытай олимпиадасының алтын жүлдегері. Есеп шығару уақытында сен Қазақстанның артынан шыққан соң халықаралық аренада Қазақстанның абыройын
қорғап шығу керек. Сол әрдайым мен ойымда болды. Сол себепті мен әрдайым намысқа тырысып, Қазақстанның қалайда осы абырайын қорғау керек болды. Сол үшін есепті шығарғанда бұл маған ерекше бір сезім берді. Соның арқасында көптеген жетістіктерге жеттім. Адамның қолынан келмейтін нәрсе жоқ. Тек алдына мақсат қойса болғаны. Ернияз Талдықорған маңындағы Бақтыбай ауылында тұрады. Үйінен мектепке дейінгі жолы алыстау. Алайда бұл оның күнделікті сағат 6-да тұрып, жетістіктерге жетуіне еш кедергі етпейді. Керісінше, баянды болашағын дәл осы үйден мектепке дейінгі аралықтағы жолда ойша елестетіп жүреді. Кейде болады осы, ойлан кетесің осы, өзім болашағын туралы, болашақта кім боламын деген сияқты. Қай университетке барам деп. Дарынды бозбаланың болашаққа деген үміті зор. Еліміздің атын әлем аренасында танытып жүрген Ерніяздың арман мақсаттары көп. Соның бірі мектепті үздік тамамдап оқуға түссем дейді. Бірақ ұлтжанды азамат шетелде емес Назарбаев университетінде оқығысы келеді. Бір-екі өзімнің ойлап жүрген мамандықтарым бар еді. Программист болу, немесе инженер болу. Кейін болашақта өзімнің қандай маман болмасын, Қазақстанның экономикасын көтеруге және де халықтың жағдайын жақсартуға бар үлесімді қосам. Ел экономикасының өркендеуіне, ғылыми-техникалық әлеуеттің дамуында Ерніяз сынды жастардың қосар үлесі қомақты. Ендеше дархандай кең даламызда осындай дарынды азаматтардың көп болуын тілейік. Нұреке! Ау! Қандай ән тыңдап жатсың? Ән тыңдап қана қоймай, бимейінде айналысып жүрмін. Қалжыңдамай шынайшы, қандай би бол? Сенің жаныңа жақын би. Тіпті топ мүшелері бидің әр қимылын өздері ойлап табады. Мен сияқты. Рас па? Әрине, тіпті бар ғой, топ мүшелері сахналық костюмдерін өздері тігеді. Ал сен мамынан айтшы, ол би тобының аты қандай? Someone Faceless тобы. Заманауи аралас би түрімен Someone Faceless тобы 4 жыл бойы айналысып келеді. Топ мүшелерінің бәрі де Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің физика факультетінің студенттері. Болашақ физиктер топта алғашында университет ішіндегі сайысқа қатысу үшін құрған. Бірақ бүгінде топ құрамындағы жастардың атақ-даңқы университет қабырғасынан әлдеқайда алысқа кеткен. Біз билеген кезде өзімізді бос сезініп, ешқандай проблемаларды ұмытып, өзіміз еркін сезінесінде, сол кезде жанкүйерлер шапалақтаған кезде қандай әсер қалғанынан кейін өз ішіне бітіп тұрады. Бірінші курс таланттары, студенттік көктем, жалын көркем өнерпаздар фестивалі және 8-ші ұлттық жастар дельфилік ойындар. Бұл сайыстардың бәрінде де Someone Faceless би тобы бірінші орынды иеленген. Әрі топ мүшелері Алматы қаласы және облыс көлеміндегі қоғамдық қайырымдылық шараларға жиі атсалысып тұрады. Қала жастары бұл топты студенттер арасында салауатты әрі белсенді өмір салтын насихаттаушылар ретінде жақсы таниды. Жалпы бидің пайдасы туралы көп айтуға болады ғой. Дегенмен Someone би тобы сияқты би топтары жастарға үлгі болады деп сенемін. Еткені қазіргі таңдағы салауатты өмір салтын насихаттау барысында жастарға үнемі би қозғалыстар, әсіресе спорттық би қозғалыстары қажет деп ойлаймын. Сондықтан да қазіргі жастар осындай жастардан үлгі алса деймін. Самуандықтар құрылған сәттен бері бірде бір рет кәсіби хореограф немесе жаттықтырушының көмегіне жүгінбеген. Әр байқауға жаңа бимен келетін болашақ физиктер бидің әр қимылын өздері ойдан шығарып, өздері жаттығады. Ең қызығы осыншама жетістікке жеткен топ мүшелері тіпті сахналық костюмдерінде өздері тігеді екен. Егер жасырып айтатын болсақ, мына негізі би заманауи би адамның денесін шынықтыруға өте көмектеседі екен және де мысалы біз дайындалған кезде, мысалы бір сайыс дайындалған кезде біз 3-4 сағат репетицияда кәдімгідей терлеп дайындаламыз. Яғни бұл кәдімгі физикалық нагрузка деп айтсақ болады ғой. Халық жігітке жеті өнер де аз дейді. Ендеше әрі физик, әрі биші, әрі тігінші, әрі жаттықтырушы болып жүрген Someone Faceless тобының қыздары мен жігіттеріне еретін талапкерлер көп болсын деп тілейміз. Н
Нұрсұлтан, бүгінгі бағдарламада біраз нәрсеге қанықтық. Келесі жолы бұдан да қызықты мәліметтермен таныс боламыз деп ойлаймын. Әрине, қызықты деректің бәрі алда. Ендеше әр сенбі біздің бағдарламаны көруді ұмытпаңыздар. Кездескенше, достар!